экожүйе. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Біліп жүремге жазылып, лайк басасыздар ма? Лайк басуды ұмытпағайсыздар оқушылар, өтініш сіздерден. Экологиялық жүйе немесе экожүйе, грекше ойкос үй және система бірлесу. Бұл бірлесіп тіршілік ететін ағзалар мен олардың тіршілік ету жағдайларының жиынтығы. Мысал ретінде осы сурет. Экожүйе тірі ағзалар жиынтығының қоректену, өсу және ұрпақ беру мақсатында белгілі бір тіршілік ету кеңістігін бірлесе пайдалануының тарихи қалыптасқан жүйесі. Экожүйе құрамына организмдерде табиғи ортаға кіретін тірі табиғаттың негізгі функционалдық бірлігі болып табылады. Экожүйенің құрылымын энергияны трансформациялаудың үш деңгейі бар, яғни консументтер, продуценттер, редуценттер. Экожүйенің құрылымын энергияны трансформациялаудың үш деңгейі мен қатты және газ тәрізді заттар айналымы құрайды. Экологиялық жүйе, экожүйе тірі ағзалар жиынтығының қоректену, өсу және ұрпақ беру мақсатында белгілі бір тіршілік ету кеңістігін бірлесе пайдалануының тарихи қалыптасқан жүйесі. Экожүйе құрамына организмдерде табиғи ортада кіретін тірі табиғаттың негізгі функционалдық бірлігі болып табылады. Экожүйенің құрылымын энергияны трансформациялаудың үш деңгейі консументтер, продуценттер, редуценттермен қатты және газ тәрізді зат айналымы құрайды. Экожүйенің қасиеттері оның құрамына кіретін өсімдіктер мен жануарлардың әрекеттеріне байланысты. Экожүйе дегеніміз зат, энергия және ақпараттар алмасуы нәтижесінде бір тұтас ретінде тіршілік ететін кез келген өзара әрекеттесуші тірі ағзалар мен қоршаған орта жағдайларының жиынтығы. 1935 жылы Тенсли ұсынған. Экожүйенің құрам бөліктері продуценттер, өндірушілер, консументтер, тұтынушылар, редуценттер, ыдыратушылар. Продуценттер, өндірушілер күн сәулесінің әсерінен органикалық заттар түзеді. Бейорганикалық заттардан органикалық заттар түзуші автотрофты. Консументтер, тұтынушылар, жануарлар өсімдіктермен қоректенгенде дайын органикалық заттар пайдаланады. Дайын органикалық заттармен қоректенетін организмдер. Редуценттер, ыдыратушылар, органикалық заттарды ыдыратушылар, бактериялар, кейбір саңырауқұлақтар. Экожүйе динамикасы тәуліктік, көп жылдық, маусымдық. Экожүйе абиотикалық факторлар, климат, топырақ сапасы, ластану, мекен ортасы, бірлестік. Биотикалық факторлар ауру, паразиттер, бәсекелестік, жыртқыштар, редуценттер. Мысалы экожүйе осы. Ұлу шөппен қоректенеді. Үйрек ұлуды жейді. Үйректі бүркіт басқа да бүркіт қоректенеді, яғни экожүйе барлығы бір-бірімен тығыз байланысты. Экожүйелерге мысалдар міне. Шөлдің экожүйесі, құм абиотикалық фактор, тас абиотикалық фактор, кактус биотикалық фактор. Экологиялық факторлар табиғаты бойынша және тірі организмдерге әсер етуі бойынша әртүрлі. Барлық факторларды шартты түрде үлкен үш топқа бөледі. Абиотикалық, биотикалық, антропогендік. Экожүйедегі өнімділік пирамидасы. Продуценттер, консументтер, редуценттер. Продуценттер күн энергиясын пайдаланатын жасыл өсімдіктер немесе органикалық заттарды биогенді элементтерден құрайтын жасыл өсімдіктер. Консументтер өсімдіктер синтезденген органикалық заттарды жаңа формаға айналдыратын
тұтынушылар. Редуценттер органикалық қосылыстарды минералды қосылыстарға дейін ыдырататын организмдер. Экожүйенің құрамдас бөліктері процедент, биогенді заттар, редуцент, консумент. Оқушылар, біліп жүремге жазылыңыздар. Лайк басыңыздар, өтініш сіздерден. Ұмытпағайсыздар.